Ханым, сізге алғысым шексіз. Мына оқу барысында біз көптеген мәліметтер алдық деп ойлаймын. Жалпы командаға рахмет айтқым келеді. 7 күн оқыдық, 7 күн оқу барысында мен көптеген өзімнің мына көкейімде тұрған сұрақтар, сонымен бірге әдіс тәсілдерді қалай пайдалану керек, баланың жанына қалай түсінуіміз керек, балаға қалай білім беріп, жол табамыз деген сұрақтар болатын еді. Мына 7 күнде біз көптеген елдердің әдістерін қолдана отырып, сабағымды дұрыс дәрежеде өткізуге болатынын және сонымен бірге мына онлайн режимде де оқып, білімімізді көтеруге болатынын көзім жетіп отыр. Алдағы уақытта сіздерге бір ұсыныс айтқым келіп отыр, құрметті әріптестер, құрметті Малика ханым, осындай оқуларды офлайн түрде ұйымдастырсаңыздар, аудан орталығына келіп ұйымдастыратын болсаңыздар, нұр үстіне нұр болар еді. Тағы да жалпы Малика ханым, жалпы әріптестер, бізге 7 күн бойы жұмыс істеген әріптестеріме алғысым шексіз. Сіздерге тек жақсылық тілеймін. Жақсы күндерде жолыққанша, тағы да рахметімді айтқым келеді.